Темір үш хлоридінің ертіндісіне тағы да аздаған темір үш хлоридін және түссіз натрий тиоцианатын қосайық. Ертінді біршама күңгірттенеді. Бұл ертіндіде күрделі иондардың бар екендігін көрсетеді. Темір тұзын қосқанда реагенттердің біреуінің концентрациясы артатындықтан тепе-теңдік бұзылады. Тепе-теңдікті қалпына келтірудің жалғыз амалына артық мөлшердегі темір үш иондарының күрделі феррум SCN2+ иондарына айналуы жатады. Нәтижесінде темір үш иондар мен тиоцианат иондардың концентрациясы азаяды, ал феррум SCN2+ иондарының концентрациясы артады. Ақырында реакция өнімінің концентрациясы бастапқысынан жоғары болатын жаңа тепе-теңдік орнайды. Жүйе Ле Шателие принципіне сәйкес әрекет етеді. Ол орын алған өзгерістердің әсерін барынша азайту үшін қосылған темір үш иондарының концентрациясын азайтады. Реагентті қосу нәтижесінде реакция бағытының солдан оңға қарай жылжығанын көре аламыз. Дәл сол сияқты басқа реагент тиоцианатты қосу көбірек феррум SCN2+ иондарының түзілуіне алып келеді. Темір үш хлоридінің ертіндісіне қымызды қышқылын және түссіз натрий тиоцианатын қосу әрекеттесуші қоспадан темір үш иондарын өте тұрақты комплексті иондарға айналдырады. Енді ертінді солғындау түске ие бола бастайды. Бұл феррум SCN2+ иондарының диссоциацияланып, жекелеген темір үш иондары мен тиоцианат иондардың көбірек түзілетіндігін білдіреді. Бұл жағдайда да жүйе Ле Шателие принципіне сәйкес әрекет етеді. Ертіндіден темір үш иондарының жойылуы олардың концентрациясының азаюына әкеледі. Бұл өзгерістің орнын толтыру үшін жүйе феррум SCN2+ комплексті ионның диссоциациясы арқылы көбірек темір үш иондарын түседі. Реагенттердің біреуін алып тастау реакция бағытының оңнан солға қарай жылжуына әкеледі. Дәл осындай әсер күміс иондарын қосқанда да байқалады. Олар ертіндідегі тиоцианат иондарды ерімейтін тұнба күміс тиоцианаты түрінде бөліп шығарады. Химиялық реакциялар энергетикалық эффекттермен бірге жүреді. Мысалы, азот диоксидінің димеризациясы экзотермиялық процесс болып табылады. Себебі аталған реакция нәтижесінде 58 килоджоуль бөлінген моль энергия бөлінеді. Екінші жағынан кері реакция. Диазот тетроксидінің диссоциациясы эндотермиялық процесс болып табылады. Себебі 58 килоджоуль бөлінген моль энергияны қажет етеді. Кері реакцияда жұтылатын энергия мөлшері тура реакцияда бөлінетін энергия мөлшеріне тең. Сондықтан тепе-теңдік жағдайында таза энергетикалық эффект нөлге тең. Қыздыру барысында жүйеге энергия берілетіндіктен тепе-теңдік бұзылады. Ле Шателие принципіне сәйкес, жүйе артық жылу энергиясын алып тастау арқылы жасалған өзгерістерді мейлінше азайтуға тырысатын болады. Мұны жүзеге асырудың жалғыз амалы тепе-теңдікті эндотермиялық реакция бағытында жылжыту болып табылады. Басқаша айтқанда, температураның жоғарылауы эндотермиялық реакцияның жүруіне әкеледі. Себебі ол қосымша берілген жылуды жоюға мүмкіндік береді. Сондықтан температура жоғарылағанда азот диоксидінің мөлшері артады. Өз кезегінде суыту кезінде жүйеден жылу жұтылады. Жүйе жоғалтқан жылудың орнын толтыру үшін реакцияны экзотермиялық бағытта жылжыту арқылы жауап қайтарады. Сол себепті төмен температурада диазот тетроксидінің мөлшері артады. Натрий тиоцианатының түссіз ертіндісін сары түсті темір үш хлоридінің ертіндісіне қосқанда пайда болатын ертінді қою қызыл түске боялады. Бұл қарқынды боялған феррум SCN2+ комплексті иондарының түзілгендігін көрсетеді. Сулы ертіндіде комплексті ион темір үш иондармен және тиоцианат иондармен тепе-теңдікте болады. Газ молекулалары ыдыстың қабырғаларымен үздіксіз соқтығысып, қысым түсіреді. Қабырғаға қаншалықты көп молекула соқтығысса, қысым соншалықты жоғары болады. Басқаша айтқанда, газ қысымы бірлік көлемдегі молекулалар санына тәуелді. Газ күйіндегі хлор, фосфор 3 хлориді және фосфор 5 хлоридінің арасындағы тепе-теңдікке қысымның өзгерісі қалайша әсер ететіндігін болжап көрейік. Қысым жоғарылағанда молекулалар бір-біріне жақындауға мәжбүр болады. Енді бірлік көлемде көбірек молекула бар.
Ле Шателе принципіне сәйкес жүйе өзіне жасалған әсерді барынша азайтуға тырысады. Қысымды молекулалар санын азайту арқылы төмендетуге болады. Бұл өз кезінде тепе-теңдікті оң жаққа ығыстыру арқылы жүзеге асады. Хлор П хлор 3 пен әрекеттесіп, П хлор 5 өнімін түзе бастайды. Біраз уақыттан кейін жаңа тепе-теңдік орнайды. Ал енді қысымды төмендетсек, қандай өзгеріс орнайды? Жүйе төмендеген қысымды молекулалар санын арттыру арқылы теңгеруге тырысады. П хлор 5 молекулалары П хлор 3 және хлор 2-ге диссоциацияланады, реакция кері бағытта жалғасады.